Жыл басынан бері облыс орталығында 60 ұрлық фактісі тіркелген. Құқық қорғау орган өкілдері азаматтардың жеке мүлкіне мұқият болып, сақтық шараларын қатаң сақтауға шақырады. Жыл басынан бері тіркелген 31 қылмыстың беті ашылған. Орлық фактілерінің жиілеуі тұрғындардың жеке мүлкіне салғырт қарап, тұрғын үй подъездінде қараусыз қалдыруында дейді құқық қорғау орган өкілдері. Подъезд ішіне азаматтар негізінен велосипед, самокат, балалар арбасын, тұрмыстық техникасын қалдырып кетеді. Қараусыз қалған мүлік қаскөйлердің оңай олжасына айналады. Салдарынан қазіргі уақытта шаһарда ұрлық фактісі жиілеп кетті дейді полиция қызметкерлері. Сотрудниками полиции қазіргі уақытта Өскемен қаласында ұрлық жағдайын болдырмау мақсатында жедел алдын алу шарасы жүргізіліп жатыр. Қала тұрғындары подъездерде жеке мүлкін қараусыз қалдырып кететіндіктен соңы келеңсіз жайттармен аяқталуда. Әсіресе Жібек маталар комбинаты ауданында көп пәтерлі тұрғын үйлерде ұрлық фактісі жиілеп кетті. Сондықтан тұрғындарды жеке мүлкіне мұқият болуға шақырамыз. Жеке мүлік ұрлығын алдын алу және жолын кесу мақсатында қалалық полиция басқармасы өкілдері тұрақты түрде тұрғындармен кездесу өткізеді. Тәртіп сақшылары азаматтар велосипедті сауда үйлерінен сатып алғанда арнайы құжаты болса, оны тауып алу оңай екенін, ал қолдан алған азамат ондай құжатты көбіне талап етпейтінін айтады. Кезекті рейд барысында тұрғындарға тағы бір мәрте сақтық шаралары түсіндірілді. Алдын алу мақсатында бізде оперативтік іс-шаралар жүргізуде осындай. Тәртіп сақшылары жеке мүлікті қараусыз қалдырудың салдары өзіңізді жауапкершілікке тартуға әкеп соғуы мүмкін дейді. Также оставление вышеуказанных предметов. Тұрғындарға ескерте кететін мәселе жоғарыда айтылған жеке мүлікті қараусыз қалдыруға әкімшілік жауапкершілікке тартуға әкеп соғады. Себебі тұрғын үй подъезі қоғамдық орын болып саналады. Мәселен, төтенше жағдай болып тұрғындарды қауіпсіз жерге көшіру барысында мүлкіңіз кедергі келтірсе, Қазақстан Республикасы әкімшілік кодексінің 410-шы бабына сәйкес шара қолданылуы мүмкін. Полиция басқармасы мамандары бірқатар ережелерді сақтау сізге мүлікті ұрлау, әрі оның зақымдану қаупін айтарлықтай төмендетуге мүмкіндік беретінін айтады. Аран Нығметоллақызы, Қуаныш Амантайұлы, Мақсат Нығметов, Алтай ақпарат.